Армысыздар ма оқушылар? Бүгін біз электр тоғының жұмысы мен қуатын өлшеу зертханалық жұмысын орындаймыз. Бүгінгі сабақтың мақсаты электр тоғының жұмысы мен қуатын тәжірибе жүзінде есептеу. Ендеше алдарыңыздағы құрал-жабдықты пайдалана отырып, бүгінгі зертханалық жұмысты тақтадағы тізбек бойынша құрастырыңыздар. Бүгінгі зертханалық жұмыста қандай физикалық шамаларды анықтаймыз? Және анықтаймыз. Алдарыңызда балалар электрлік құралдар берілді. Жұмыстың барысы бойынша қарап отырып орындаймыз. Бүгінгі жұмыстың қорытындысын айтып береді. Бүгін электр тоғының қуаты мен жұмысын тәжірибе жасау арқылы таптық. Ол үшін бізге тоқ көзі, амперметр, вольтметр, піл және де шам қажет болды. Амперметр бізде 0,1 амперға, вольтметр бізде 0,5 вольтқа тең болды. Міне осы мәндерді пайдалана отырып, біз бүгін электр тоғының жұмысы мен қуатын тауып алдық. Амперметр тізбекке тізбектей, ал вольтметр шамға параллель жалғанады. Қуатты табу үшін біз 0,2 амперді 7,5 вольтқа көбейтіп, 1,5 ватты тауып алдық. Ал жұмысты табу үшін біз 1,5 ватты 300 секундқа көбейтіп, 450 джоульді шығардық. Міне, біз осы зертханалық жұмысты жасау арқылы бүкіл есептерді шығардық. Біз бүгін осы зертханалық жұмысты жасау арқылы жұмыстың мақсатына жеттік.